Абу-Даби 2014 бәсекесінде Қазақстандық Астана Манта спорт командасының мүшелері Айдын Рахымбаев пен Антон Николаев кезең жеңімпаз атанды. Т1 категориясында бағын сынаған жерлестеріміз мұндай нәтижеге алғаш рет қол жеткізіп отыр. Сондай-ақ Бауыржан Исабаев пен Владимир Демьяненко мәре сызығын 6-шы болып кесте, Т2 категориясында жарыс жолына шыққан Денис Березовский мен Игнат Фальков 11-ші орыннан көрінді. Жалпы есепте де жігіттер сол сатыда. Енді командаларды алда соңғы шешуші кезең күтіп тұр.